Өз жұмысшыларынан жәбір көрген, жиһаз шығарумен айналысатын кәсіпкер қол астында істеген қызметкерлерінің қысымынан қайтерін білмей басы қатқан айтуынша, айлығын беріп дұрыс есеп айырысқанымен әлі күнге артынан қалмай қорқытуға көшкен. Тіптен туған інісін соққыға жыққан, бассыздықты тізіп арыз жазғанмен іс жылжымай жатқанын түсіне алар емес. Ал қарсы тараптың айтар өз уәжі бар. Толығырақ Асқарбек қазанға баяндайды. Бақылау камерасындағы бұл видеода таяқ жеп жатқан Төлеген Сағынтаевтың туған інісі Қазбек ал жұдырығын оңды-солды жұмсап жатқан осы жиһаз цехында бұрын істеген жұмысшы. Ағайындылар ешкімнің ала жібін аттамағанмен қол астында осыған дейін еңбек еткен қызметкерлері қисынсыз қорқытып үркітуін қоймады дейді. Бұл бірінші рет болып жатқан жағдай емес. Бұған дейін Байғожа қалай рет келіп светті өшіріп, цехті жүгіртіп жүрем деп, папа-балаларын жинап келіп, көшіп кетіңдер деп сөйтті. Қорқытқан кездер болды. Делаң бәрі жауып кетті, олар бірінші, типа жоғарыда да таныстарым бар, бәрі жауып кетті, делаң бәрі. Өзіне доқ көрсеткен төрт жігітті Төлеген уақытша жалдаған, қызметін қажет кезде пайдаланатындықтан келісімшарт жасамапты. Пұлын уақытында бергенмен енді қисынсыз қысым жасағандардың әрекетін түсінбейді ал. Оның үстіне жазған арызды қарамай жауып тастаған полицейлерге қапалы. Сотрудниктер ешқандай факты жоқ деп істі жауып тастады. Одан кейін осы аптасына 2-3 мәрте келеді, күніне келеді, келеді, балдардың мазасын алады, осы жерде жұмысын тоқтатып тастайды, светтерді өшіріп тастап, әртүрлі қоқаң-лоқылар көрсетті. Осы күнге дейін қанша рет келгені, цехыма келіп қорқытқаны, солардың барлығы, видеолардың бәрі бар, солардың барлығын полициялар жоққа шығарып отыр, яғни көрмей жатыр. Бұрынғы қожайындарына қоқан лоқы көрсетіп жүргендердің өзі ағайынды болып шықты. Еңбек демалысына ақша бер дегенде желеу еткендердің талабы заң жүзінде орындалмасы анық, өйткені келісім шарт жоқ. Ал олардың жыртысын қазір туыс әпкесі жыртып жүр. Айтуынша бауырлары ақша бопсалады деген бос әңгіме. Барлық жас балалар ғой бұлар, сондықтан барлық баладан доверенность салдым. Түсіндіңіздер ма? Председатель ретінде мен кіріп жүрмін барлық баланың орнында. И заңгеріміз тоже бар. Керісінше жаңағы айтқан жәбір көрген жігіттің айтқанын барлығын жоққа шығарса, ол келіп біз цехтарыңды өртейміз, 2 миллион ақшасы. Жоқ, оны жалға неге шығарамын? Себебі міне мен ол кезінде келген кезінде мен өзім еріп келдім. Алайда бұл долбармен жәбір көрдік деген ағайынды Сағынтаевтардың келіскісі жоқ. Кәсібінен бұрын жеке басына қауіп төнді деген олар құзырлы орган тиісті шара қабылдамайынша беріспейміз дейді. Ал Нұр Сұлтан қалалық полиция департаменті істі жүргізген тергеуші еңбек демалысында болғандықтан ақпарат бере алмайтындарын жеткізді. Асқарбек Қазанғап, Елдос Есенбол, КТК, Нұр Сұлтан.